Сәлеметсіздер ме 11-сінің оқушылары, каналыма қош келдіңіздер. Каналыма тіркеліп, видеоны соңына дейін көріңіздер. Бүгін мен сіздерге ұбт 2023-тегі жаңалықтар, ұбт 2023-тегі қалай өтеді, 2023-тегі өзгерістер туралы айтатын боламын. Оқу ағарту министрлігіне қарасты ұлттық тестілеу орталығы 2023 жылғы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысты ең маңызды мәліметтерді ұсынды. 2023 жылы ұбт 5 рет өткізіледі. Ақылы ұбт қаңтар, наурыз, тамыз айларында 3 рет грант байқауына арналған ұбт мамырдан бастап маусымға дейін 2 рет 2023-2024 жылдары оқу жылына 88 мыңнан астам оқу грантына бөлінді. 2023-тегі ұбт келесі мерзімдерде өтеді. 25-ші ақпаннан 22-ші ақпан, 1-ші 31-ші наурыз, 16-ші мамыр 5-ші шілде, 10-ші тамыз 13-ші тамыз. Ұлттық тестілеу орталығы мерзімдеріне өзгерістер болуы мүмкін екендігін ескертеді. 2023 жылғы тесттің негізгі жаңалығы. 2023 жылдан бастап Қазақстан тарихы және оқу сауаттылығы пәндері бойынша өзгерістер енгізілді. Биыл Қазақстан тарих пәні бойынша 20 тест тапсырмасы болады. Олар екіге бөлінген, 1-ден 10-ға дейінгі бір дұрыс жауапты таңдауға арналған. 11-ден 20-ға дейінгі контексті негізделген бір дұрыс жауапты таңдауға арналған тест тапсырмалары 5 сұрақтан 2 контекстік мәтін. Осылайша контекстік тест тапсырмаларының саны көбейіп, талапкердің білімін терең бағалауға басымдық беріп отыр. Оқу сауаттылығы пәнінде талапкерлерге 3 мәтін бойынша 15 тест сұрағы 15 балл беріледі. Сонымен қатар ұбт тапсырмаларының құрылымы да өзгеріске ұшырайды. Бір дұрыс жауап бар тест тапсырмаларының нұсқалар саны 5-тен 4-ке дейін, бір немесе бірнеше дұрыс жауап бар тест тапсырмалары 3 дұрыс жауаптың көп емес нұсқалар саны 8-ден 6-ға дейін қысқарады. Ал математикалық сауаттылық бірыңғай 15 тапсырма болып қала береді. 2022 жылғы көрсеткіш бойынша ереже бұзған анықталған 137 түлектің гранты жарамсыз деп танылды. Бейіндік пәндер комбинациясы өзгерді. ОБТ-да бейіндік пәндер комбинациясы тізбесіне математика, информатика енгізілді. Оны информатика мұғалімдерін даярлау, ақпараттық технология мен ақпараттық қауіпсіздік бойынша тапсырады. Бейіндік пәндерде басқа өзгеріс жоқ. Бейіндік пәндер тізімі математика мен физика, биология мен география, биология мен химия, биология мен география, шет тілі мен дүниежүзі тарихы, география мен шет тілі, дүниежүзі тарихы мен құқық негіздері, дүниежүзі тарихы мен география, қазақ тілі мен орыс тілі, қазақ әдебиеті, орыс әдебиеті және де химия мен физика. Жауап нұсқалары азайды. ОБТ тапсырмаларына жауап нұсқаларының санын азайту шешімі қабылданды. Осылайша бір дұрыс жауап бар сұрақтарға жауап нұсқалары 5-тен 4-ке дейінгі, ал бір немесе бірнеше дұрыс жауаптар бар сұрақтары 8-ден 6-ға дейін азайтылды. ОБТ форматы. 5 пән, 3 міндетті, 2 бейіндік. Барлық тест тапсырмасы саны 20, ең жоғарғы бал 140. Тестілеудің жалпы уақыты 4 сағат 240 минут. Ерекше қажеттілігі бар адамдар үшін тест уақытығы тағы 40 минутқа ұзартып береді. Колледж түлектеріне арналған ОБТ форматы 2 пән жалпы кәсіптік арнайы, тестілеудің жалпы уақыты 2 сағат 20 минут, тест тапсырмаларының саны 60, жоғарғы балл саны 70, шекті балл кемінде 25 балл, ал педагогикалық мамандықтарға кемінде 35 балл. Әр пән бойынша шекті балл 5 балл. Айта кетер жайт, колледжде бітірген мамандығы жоғары оқу орнында ақылы бөлімде жалғастырғысы келетін бітірушілер университеттің қабылдау комиссиясына әңгімелесу арқылы оқуға қабылданады. Ондайды ОБТ нәтижесі талап етілмейді. Ал колледжде түлегі бітірген мамандығы жоғары оқу орнына жалғастырмай басқа білім беру бағдарламалары бойынша оқуға түскісі келсе, онда толық оқыту нысаны бойынша оқуға қабылданады. Ол үшін 5 пән бойынша ОБТ тапсыру керек. ОБТ нәтижесі жойылуы мүмкін. Тест тапсыру ережелеріне сәйкес әрбір адам бір компьютердің алдында отырады. Бейнебақылау камерасы да бар, бірақ аудиторияға кірмес бұрын тест тапсырушы идентификациядан өтеді. Тыйым салынған заттардың бар жоғы да тексеріледі. Ол үшін арнайы металл іздегіш құрылғы бар, ал аудиторияда тыйым салынған заттар анықталса, арнайы акт рәсімделеді. Осыдан кейін тест тапсырушыны шығарып жібереді.
Тест тапсыру кезінде сөйлесуге, орналастыруға, аудиториядан шығуға, шпаргалка және тағы да басқа ақпарат алуға жолдарын пайдалануға болмайды. Ереже бұзылған жағдайда тест нәтижесі жойылады. Осы орайда тағы маңызды бір нәрсе айта кеткен жөн. ұбт өткеннен кейін бейнебақылау жазбалар жан-жақты зерделенеді. Талапкер жоғары ұпай жинап, грантқа түскен күннің көзінде бейнебақылау жүйесі тыйым салынған заттардың барлығына анықтаса, тест нәтижесі жойылады, ал грант одан кейінгі тұрған адамға беріледі. ұбт кезінде калькулятор, Менделеев пентузының еріткіш көрсететін кестені ғана пайдалануға болады. Бұның барлығы компьютердің интерфейсінде бар. Оқуға түсу үшін қанша ұпай қажет? Жоғары оқу орнына ақылы бөліміне түсу үшін кем дегенде 50 ұпай жинау керек. Ал ұлттық университетте шекті ұпайдың саны 60. Бұдан бөлек кейбір мамандықтар бойынша ұпайдың қажетті саны белгіленген. Ауыл шаруашылығы мен биоресурстар, ветеринария 60 балл, педагогикалық ғылымдар құқық 75 балл. Сондай-ақ әрбір университет білім беру бағдарламалары бойынша өздігімен шекті ұпай санын қоя алады. Ал грантқа түсу үшін барынша көп ұпай жинау керек. Апелляция. Егер талапкер өзі тапсырған ұбт нәтижесімен келіспесе, апелляциялық комиссияға шағым түсіре алады. Бірақ арызды келесі күні сағат 13:00-ден кештірмеу керек. Апелляцияға бірден жүгінген дұрыс. Комиссия шағымды бір тәуліктің ішінде қарап, өз шешімін шығарады. Грантқа ұпай жетпесе не істеу керек? Биыл негізгі ұпт кезінде 2 рет тапсыруға мүмкіндік беріліп отыр. 2 тәуліктің ішінде ең жоғары ұпай алып, грантта қайтадан конкурсына қатысу болады. Гранттан өтпей қалсаңыз, ақылы бөлім ғана қалады. Оған да шекті ұпай жетпей тұрса, тамыз айында ақылы тест тапсыруға болады. Бағасы 4230 теңге. Негізгі ұбт-ны кімдер тегін тапсырады? Биыл ұлттық бірыңғай тестілеуге қатыса алатындар, 2023 жылдың колледж бен мектеп түлектері, өткен жылдары колледж бен мектеп бітіргендер, шетелде 11-12 сыныпта оқитындар, қандастар, шартты түрде оқуға түсетін студенттер, биыл мектеп бітірген түлектер ұбт-ны тегін тапсырады. Қалағаны ақысын төлеуі керек. 11 сынып оқушылары, бүгінгі мен сіздерге ұбт-ның өзгерістері, жаңалықтары және де қалай өтетіндігі туралы айтқан болатынмын. Егер де сіздерге пайдалы болса, видеоны достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздерге сәттілік, ақ жол. Ендігі видеода мен сіздерге тарихтан тиімді оңай пайдаланудың жолдарын көрсететін боламын. Менің каналыммен бірге болыңыздар. Видеоларды үзбей қарап отырыңыздар. Төменге қанша балл алдыңыздар, комментарий бөліміне қалдырып кетіңіздер. Сау болыңыздар.